Сіздермен номер 11-ші жалпы орта білім беретін мектебінің ағылшын тілі пәні мұғалімі Азымханова Назира Мақсудхановна боламын. Педагогикалық инновация дегеніміз не? Педагогикалық инновация бұл білім беру процесіне жаңа әдіс-тәсілдерді, технологияларды, тәсілдерді енгізу және оқушылардың оқу сапасын арттыру және дамыту. Педагогикалық инновацияның мақсаты мен міндеттері: жақсартылған оқу, оқушылардың білім сапасын арттыру және негізгі дағдыларды дамыту, өзгерістерге бейімделу, білім беру талаптарын өзгерту үшін икемді оқыту әдістерін құру, сын тұрғысынан ойлауды дамыту, оқушылардың аналитикалық және сыни тұрғыдан ойлауын дамытуға қолдау көрсету. Педагогикалық инновацияның пайдасы: қызығушылықты арттыру, интерактивті оқу әдістері арқылы оқушыларды ынталандыру. Жақсартылған нәтижелер: тиімді инновация арқылы оқу жетістіктерін және оқуды арттыру, әр оқушының қажеттіліктерін жекелендірілетін әдістер арқылы шешу. Табысты педагогикалық инновациялардың мысалдары: оқыту ойындары, жаңа материалды меңгеру үшін интерактивті ойындарды пайдалану, интерактивті технологиялар, оқыту үшін электронды және виртуалды құралдарды пайдалану, жобалық іс-шаралар, оқу жобалары мен практикалық сабақтарды ұйымдастыру. Табысты педагогикалық инновациялардың мысалдары: оқыту ойындары, жаңа материалды меңгеру үшін интерактивті ойындарды пайдалану, интерактивті технологиялар, оқыту үшін электронды және виртуалды құралдарды пайдалану, жобалық іс-шаралар, оқу жобалары мен практикалық сабақтарды ұйымдастыру.
Мұғалім ретінде менің мақсатым балаларға ағылшын ортасын қалыптастыра отырып, тіл меңгеруді инновациялау арқылы жаңа деңгейге шығару.